Шеттен келген қандастарымызға азаматтық алу үшін Қазақстанда 4 жыл тұрақты тұру керек. Сенат қалағандай 5 жылды 4 жылға шегеріп, мәжіліс еңбек мигранттарына байланысты кейбір заңнамалық актілерге байланысты толықтырулар мен өзгертулер заң жобасын өзгертті. Бұрын заңдап шай ма, шай солай қалу керек. Өйткені біз қандастарымыз құқын енді тәлкекке салып, саудаласатындай қажеттілік көріп тұрған жоқ. Оралмандар мәселесімен айналысып жүрген Жебеу қоғамдық қозғалысының басшысы Рақым Айыпұлы сенаторлар заңды мәжіліске кері қайтарғанда үміт оты пайда болып еді дейді. Оның пікірінше биліктегі орысшыл топ Ресеймен интеграция жанданып жатқанда қазақ көшіне тосқауыл қоюда. Бұрын мына Мәсім үкімет тұсында көші-қонға көп қиянаттар жасалды ғой. Мен енді мынау Серік Ахметов келгеннен кейін осы түзейтін шығар деп үміттенгем, бірақ олай болған жоқ. Керісінше одан бетер жағдай қиындатып жіберді. Енді бұл заң бірінші ұлттың мүддесіне қарсы жасалып отыр, ұлттық мемлекеттің қалыптасуына қарсы жасалып отырған заң. Жалпы оралмандар квотасы Кәрім Мәсімов үкіметі кезінде тоқтатылған болатын, десе де мемлекеттің жеңілдіктеріне қарамай келіп жатқандар жоқ емес, олардың сандары да белгісіз. Алайда 3 айда азаматтыққа қол жеткізуге болатын ескі заңда оларды есіркей қойды деу қиын. Түрлі қағаз бастылықпен атажұрттың азаматы атана алмай жүргендер аз емес. Заңдар өзгерген, қаталдасып кеткен. Балам, кішкене балам оқып отыр, мектепте қабылдалмай жатыр. Азаматтық алғыстарды тіркеуге қоймай, еш жерде жұмыс қалмай тұр. Келіп мына туыстарымызды әр жерде жүрміз былай. Пәтер жалдап, өте қиындау, ауырлау болып тұр. Зибира Аллабергенова 2006 жылы Өзбекстаннан келген қандасымыз азаматтық алу үшін сан түрлі қиындыққа тап болған ол өз отанында өгей болудың қиындығын біледі. Сол себепті заңдық түрлі кеңестермен қайырымдылық көрсету үшін Нұрқоңыз атты қор ашқан. Зибира Аллабергенова Қазақстанға әлемдегі қазақтарды шақырған президент дейді. Ал сол елбасымыздың партияластары басым болып отырған парламенттің қандастарға деген қатал заңды қалай мақұлдағанын түсінбейді. Қандастарымызға 5 жылда 4 жылда азаматтық беру деген ол президенттің саясатына мүлдем қарсы деп менің өзім пікірім. Елдің, отанның байлығы адам ғой, адам. Адам келіп жатыр ма, қазақтар келіп жатыр ма, оларға айқара құшақта ашып, баяғы келген соғыс кезінде дым таппай жатқанда, ашаршылық болып жатқанда ебірейді де, кәрісті де барлығын біздің қазақ құшағына алып өзінің жеп отқан нанын бөліп берген. Неге сол адамдар енді келген әрбір оралмандарға бір кішкене көмектерін көрсетпейді деп ойлаймын. Қазір бұл заң жобасы президентке жөнелтілді. Қоғамда өзіне саяси ұпай жинау үшін президент бұл заңға вето жариялайды деген де пікір бар.